Қазақтың бас ақыны Абай Құнанбайұлының жыр эстафетасын Лев Толстой атындағы Қостанай облыстық әмбебап ғылыми кітапханасынан қалалық кітапхана жүйесі болып қабыл алдық. Мен жазбаймын өлеңді ермек үшін, жоқ барды ертегіні термек үшін, көкірегі сезімді тіл орамда, жаздым үлгі жастарға бермек үшін. Бұл сөзді тасырықпас талантты ғар, көңілімнің көз ашып сергек үшін. Стихи мои не для увеселений, в них места нет словам пустым. Я их писал для новых поколений, во след грядущим молодым. Тем молодым, чьи чувства не остыли, чей чуток слух и чья душа жива, чей кругозор объемнее и шире, посланием летят мои слова. Not for amusement do I write my verse, not do I stop it for of silly words. If for the young I write for those, whose hearing is acute, whose senses are alert. Men who have vision and are quick to give response will understand the message in my verse. Ойға түстім, толғандым, өзімінімді қолға алдым, мінезіме көз салдым, тексерге ойландым, өзіме өзім жақпадым, енді қайда сие алдым. Қалап алған көп мінез, қалаша қалып тие алдым. Абай Құнанбайұлының 31-ші қара сөзі. Естіген нәрсені ұмытпастыққа төрт түрлі себеп бар. Әуелі көкірегі байлаулы берік болмақ керек. Екінші, сол нәрсені естігенде я көргенде ғибратлану керек. Көңілденіп тұшынып, ынтамен ұғу керек. Үшінші, сол нәрсені бірнеше уақыт қайтарып ойланып, көңілге бекіту керек. Төртінші, ой кеселі нәрселерден қашық болу керек. Егер бір кез болып қалса, салынбау керек. Ой кеселдері, уайымсыз салғырттап, ойыншы күл күшірдіп. Я бір қайғыға салыну, я бір нәрсеге құмарлық пайда болу секілді. Бұл төрт нәрсе күллі ақыл мен ғылымды тоздыра тұрған нәрселер. Слова на задание Абая, слово 31. Существует 4 причины, способствующие восприятию и запоминанию услышанного. Во-первых, нужно утвердиться духовно и быть непреклонным. Во-вторых, слушать советы умных людей со вниманием и открытым сердцем, с готовностью и желанием уяснить смысл сказанного. В-третьих, вдумчиво, неоднократно повторять про себя эти слова и закреплять их в памяти. В-четвертых, следует избегать вредных свойств ума, если даже придется подвергнуться искушениям этими силами, не поддаваться им. Вредные свойства ума – беспечность, равнодушие, склонность к беспричинному веселью, тяга к мрачным раздумьям и губительным страстям. Вот эти четыре порока способны разрушить и ум, и талант. Поэзия эстафетасын Ыбырай Алтынсарин атындағы Қостанай облыстық мемориалдық мұражай ұжымына жолдаймыз.